Сыйлығы әлемдегі аса көрнекті ғылыми зерттелер үшін беріледі. Сондай-ақ мәдениет пен қоғамның дамуына сүбелі үлес қосқан ғалымдарды осы марапатқа ие бола алады. Биыл жоғары марапатқа қол жеткізген тұлғалардың есімдері жарияланды. Осы жылы Нобель сыйлығы кімге бұйырды? Ғылым әлемінде қандай жаңалықтар бар? Бұл туралы біз бүгінгі бағдарлама аясында айтамыз. Армысыздар эфирде өзекті. Нобель апталығы қазаның төртінде басталды. Қалыптасқан дәстүрге сай, бұл сыйлық ең алдымен физиология және медицина салаларының өкілдеріне табысталды. Биыл АКШ мамандары Дэвид Джулиус пен Ардем Патапутян осы аталымда көш бастады. Зерттеулерін бір-бірінен бөлек жүргізген ғалымдар терде температураны анықтайтын рецепторлардың бар екенін дәлелдеп шықты. Бұл жаңалықтың негізінде түрлі ауруды емдеу тәсілдерін ойлап табуға болады. Биылғы лауреаттар өте күрделі жұмыс атқарды. Олар адам ағзасы мен оны қоршаған ортаның арасындағы өзара тәуелділікті анықтады. Соның арқасында бұған дейін біз түсіне алмаған дүниелерге көзіміз ашылды. Ал физика саласындағы жаңалығы үшін үш ғалымның еңбегі бірдей бағаланды. Америкалық Сюкура Манабе, неміс Клаус Хассельман және итальяндық Джорджио Паризи биыл үздік болып танылды. Олардың күрделі жүйелерге қатысты зерттеулері Швед академиясы мамандарының көңілінен шықты. Біздің институт мамандарының қуанышында шек жоқ. Клаус Хассельман, Сюкуро Манабе және Джорджио Паризиді шын жүректен осы жеңісімен құттықтаймыз. Сыйлықтың бір бөлігін жер климатын физикалық тұрғыдан модельдеген Манабе мен Хассельман алса, екінші бөлігі физикалық жүйелердегі ретсіздік пен ауытқулар арасындағы өзара байланысты дәлелдеген Паризиге бұйырды. Химия аталымы бойынша Бениамин Лист пен Дэвид Макмиллиан жеңіске қол жеткізді. Олар молекула синтезінің жаңа тәсілдерін ойлап тапты. Лист пен Макмилланның жаңалығы адамзатқа пайдасын тегізетіні сөзсіз. Олар фармацевтикалық зерттеулерді өзгертуге ықпал етті. Адам денсаулығына химиялық заттардың қаупын азайтуға да септігін тегізді. Ал әдебиеттен Нобель сыйлығы танзаниялық Абдул Разак Гурнаға бұйырды. Ол колониализм салдарын зерттеп, босқындардың ауыр тағдыры жайында жазып, оқырмандар мен сала мамандарының көңілінен шықты. Айта кетерлігі, Нобель сыйлығының иегерлеріне 1 миллион 200 мың доллардан табысталды. Назарларыңызға рахмет, эфирде келесі жүздескенше.